Мемлекет басшысы Лукойл мұнай компаниясының президенті Вагит Алекперовті қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев мұнай компаниясының 2019 жылы Қазақстанда атқарған жұмыстарының есебі берілді. Сондай-ақ Вагит Алекперов жеңіс және IP2 теңіз жобаларын жүзеге асырудың қазіргі ахуалы мен перспективалары туралы баяндады. Ресей бизнесмені Қазақстан президентіне Алматы облысында биыл қыркүйек айында ашылған Лукойл жағармай өнімдерін шығаратын зауыт жұмысының алғашқы нәтижесі жерлері жайында мәлімет берді. Мемлекет басшысы осындай зауыт салған үшін Вагит Алекперовке ризашылығын білдірді. Алматы облысында салған зауыттарыңыз жұмысын бастап кетті. 4000 тонна өнім де шығарды. Бұл сіздің компанияңыздың Қазақстан экономикасына қосқан елеулі үлесі. Мұндай бағыттағы инвестицияларға жан-жақты қолдау көрсетеміз. Производство будет 700. Кәсіпорын 700-ге жуық өнім түрін шығарады және 1,5 айдың ішінде өзінің жобалық қуатына толық жетеді. Біз Қазақстандағы ірі жобаларға 10 миллиард доллар шамасында инвестиция құйдық.